ұстаздар, сіздерді 38-ші мектеп лицейінің қамқоршылық кеңесінің атынан келе жатқан мұғалімдер күнімен құттықтаймын. Сіздер біздің балаларымыздың жолындағы жауып жатқан нұрысыз. Барлық ата-аналар ұжымы сіздерге күш жігеріңізбен біздің балаларымызға жоғары деңгейде мықты білім беріп жатқандарыңыз үшін мың алғыс білдіреді. Әрқашанда жақсылық пен қуаныш тілейміз, мол бақыт тілейміз. Сіздердің осы қиын жолдарыңыз жарқын болсын. Сабырлық пен шыдамдылық сіздердің серіктеріңіз болсын. Келе жатқан мерекелеріңіз құтты болсын. 38-ші мектеп лицейінің ұстаздары, сіздерді осы ұлы мереке оқытушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің істеп жатқан істеріңіз халқымызға, елімізге ең қажетті істердің бірі болып саналады. Соның бір мысалы, биылғы елімізде белең алған мынау пандемияның кезінде өздеріңіздің ерліктеріңізді көрсетіп, ешқандай мектепте жағдайсыз оқушыларға білімдерін жеткілікті деңгейде беріп, аман-есен мектеп қабырғасына шығарып салып жатсыздар. Сіздерге және жанұяларыңызға бақыт тілеймін. Әрқашанда осылай елімізге, халқымызға оқушыларды тәрбиелеп, салауатты өмір салтына сәйкес балаларды тәрбиелеп жүрулеріңізге тілектеспін. Сіздердің және жанұяларыңызға бақыт, береке, шаттық пен қуаныш тілеймін. Рахмет. Ұстаз ұлағатты есім. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта бағыт бағдар беруде ұстаздардың еңбегі зор. Сондықтан да ол әрдайым қасиетті тұлға ретінде ерекшеленеді. Ұлт ұстазы, қазақтың өткен ғасырдағы руханиятының көш басшысы Ахмет Байтұрсынұлы мектеп жаны мұғалім. Мұғалім қандай болса, мектебі де һәм сондай болмақшы. Осы орайда құрметті 38-ші мектеп лицейінің ұстаздары, сіздерді бүгінгі күнгі кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, шығармашылық табыс тілеймін. Құрметті номер 38-ші мектеп лицейінің ұстаздар ұжымы, сіздерді ертең келе жатқан ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Жасап жатқан еңбектеріңіз әрқашанда мемлекетіміздің артынан бағалана берсін. Шәкірттеріңіз биік-биік белестерді ала берсін. Және осы барлық 38-ші мектеп ұжымының ұстаздарының жанұяларына тек қана амандық, саулық тілеймін. Ұстазым менің, ұстазым, өзіңмен өткен қыс жазым, қалдырған өзің мәңгілік, жадымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің, ұстазым. Құрметті 38-ші мектеп лицейінің ұстаздары, сіздерді келе жатқан кәсіби төр мерекелеріңізбен құттықтаймын.